Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы «Большевиктер уақытша үкіметтің билігін қалай жойды?» Бүгінгі сабағымызда сіздер тарихи оқиғаның нәтижелерін талдау арқылы қазан төңкерісінің әлеуметтік құрылымды өзгерту жолдарын анықтайсыздар. Сабағымыздың зерттеу сұрағы Ресейдегі қазан төңкерісі қоғамның әлеуметті құрылымын қалай өзгертті. Әдеттегідей тірек сөздерді қолданатын боламыз. Ондай сөздерге бүгін социал-демократтар, халық комиссарлары кеңесі және декларация ұғымдарын жатқызамыз. Енді әрқайсысына жеке тоқталайық. Социал-демократтар ол еңбекші бұқараның алдымен жұмысшы табының жағдайын жақсарту, қанауға қарсы күш ұйымдастырушылар. Ал халық комиссарлар кеңесі ол кеңес үкіметінің атауы. Ал декларация ол ресми тұлғаларды хабардар етуге арналған мәлімдеме немесе нормативті құжат. 1917 жылғы ақпан төңкерісінен кейінде Ресейдегі жағдай қалыпты болмады. Қос үкімет орнаған сол кездегі және уақытша үкіметтің әлсіздігі, елдегі экономикалық әлеуметтік дағдарыс халықтың наразылығын күшейте түсті. Ресейдегі билік те саяси тұрақсыздықта болды. Қос үкіметті қолдаған партиялар қалыптасты. Соның ішінде уақытша үкіметті қолдаушы меньшевиктер партиясы біртекті болмады. Буржуазия мен одақтасуды, соғысты жалғастыруды қолдаған бағыттар мен топтар болды. Ал жұмысшыларды қолдаған большевиктер партиясы Ресейдің соғысқа қатысуын тоқтатуды маңызды ұран ретінде көтерді. 1917 жылы 25 қазанда Петроградта жұмысшылар, теңізшілер мен сарбаздардың қарулы көтерілісі болды. Бұл көтерілістің нәтижесінде уақытша үкімет құлады. Жұмысшы, сарбаз, шаруа депутаттарының кеңес үкіметі орнады. Бұл үкіметтің негізгі мақсаты Ресейде жаңа қоғам социализмді құру еді. Ресейдегі билікті өз қолына алған Владимир Ильич Ленин халық комиссарлары кеңесін құрды. Ресейдегі болған бұл үлкен жаңалық, яғни қазан төңкерісі, бұл әлемге үлкен жаңалық енгізді. Яғни Ресей бірінші болып социализм бағытын ұстанған елдердің бірі атанды. Осы бағытты ұстау үшін қазан төңкерісі бұл халыққа демократиялық таңдау береді. Және халықты елді экономикалық әлеуметтік күйзелістен шығарады деді. Ал бұл саясатқа көшуіміз үшін Ресей империалистік соғыстан бас тартып, бейбіт өмірге көшу керектігін айқындап өтті. Кеңес үкіметі жер туралы жарлық шығарды. Соғысты тоқтатуға, аннексия мен контрибуциясыз бейбітшілік келісімге келуге шақырды. Құрылған кеңес үкіметі Петроградта бас қалада құрылып, ал шет аймақтарда біртіндеп құрыла бастаған еді. Және кеңес үкіметінің негізгі мақсаты
ол барлық ұлт өкілдерін қолдап, оларға бостандық, олардың құқықтарын қорғау барысында осы төңкеріс туының астында жиналуына шақырды. Кеңес үкіметі уақытша үкіметтің Англия, Франция, Италия мен соғыстан кейін болжанған аннексиялар туралы жасасқан құпия шарттарын жариялады. Сондай-ақ 1917 жылғы 15 желтоқсанда Ресей мен Германия арасында өзара бітімге қол қойды. Яғни бұл бітім империалистік соғыстың аяқталуына нүкте ретінде берілген еді. Брест-Литовскіде Германия, Австро-Венгрия, Түркия, Болгария өкілдерімен кеңес делегацияларының жеке келіссөздері басталды. Ал 1918 жылдың 3 наурызында кеңес делегациясы неміс ультиматумын қабылдап, бейбітшілік келісіміне қол қойды. Кеңес үкіметі орнағаннан кейін өзінің алғашқы қаулыларын шығара бастады. Сондай қаулыларының қатарына бітім туралы жарғысын жатқызуға болады. Бұл жарғыда Ресейдің соғыстан шыққандығы туралы айтылады. Ал жер туралы жарғысы бұл шаруалардың жерге жеке меншік құқығының жойылғандығы туралы айтылады. Және осы жер туралы жарғыда жер жалпы мемлекеттік меншігінде болғандықтан жер қойнауындағы пайдалы қазбаларда мемлекеттік меншігінде болатындығы баса айтылды. Және пайдалы қазбалардың барлығы халықтың мүддесі үшін, мұқтажы үшін жұмсалуы керектігі де айтылған еді. Үшінші бұл билік туралы жарғы. Бұл жарғыда биліктің жұмысшы, сарбаз және шаруа депутаттары кеңесіне өтуі туралы болды. Самодержавия құлағаннан кейінгі Ресейдегі жағдай, яғни жаңа үкіметтің қалыптасуына, елді басқаруына мүмкіндік туғызды. Осындай басқарудың жаңа жүйесі, яғни кеңестер құрылды. Кеңестер бұл мемлекеттік барлық органдарға бақылау жасап отырды. Ал атқарушы билікті халық комиссарлар кеңесі орындады. Декларация кеңестік мемлекеттің саяси негіздері, басты міндеттері, сыртқы саяси қағидалары мен қанаушы топтарды кеңестік басқарудан шеттету қажеттігі жарияланған 4 бөлімнен тұрды. Бұл сол кездегі маңызды құжаттардың бірі саналған еді. Енді балалар, тапсырмаларымызға көшейік. Бірінші тапсырма – сұрақтарға жауап беріңіз. Енді осы сұрақтың жауабымен танысып көрейік. Бірінші сұрақ. Кеңестік Ресей мен Германия арасындағы бітімге қол қойылған жыл. Дұрыс жауабы 1917 жылдың 15 желтоқсаны. Дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Енді келесі екінші сұрақ. Екінші коалициялық үкімет қашан құрылды? Жауабы 1917 жылы 24 шілдеде құрылған болатын. Үшінші сұрағымыз. Владимир Ильич Ленин жетекшілік еткен кеңес қалай аталады? Әрине ол халық комиссарлар кеңесі екендігін сіздер білесіздер. Төртінші сұрағымыз. 1917 жылы 7 қарашада кімдер жеңіске жетті? Жұмысшылар, теңізшілер,
сарбаздар көтеріліске шыққандығында білесіздер. Бесінші сұрақ, 1918 жылғы 3-ші наурызда қандай келісімге қол қойылды? Бұл өте негізгі маңызды келісім болды Ресей үшін, себебі неміс ультиматумын қабылдап, бейбітшілік келісімге қол қойылды. Яғни Ресей империясы, Ресей кеңес үкіметі, Ресей соғыстан шығу туралы өзінің мәлімдемесін жасады. Алтыншы сұрақ, большевиктердің негізгі ұраны қандай? Ресейдің соғысқа қатысуын тоқтату. Екінші тапсырма бұл мәтін түрінде берілген. Және мәтіндегі қажетті кілт сөздерді қолданып, бұл мәтінмен танысамыз. Және бұл мәтіннің де бүгінгі сабағымыздағы маңызды орны бар екенін есіңізді естеріңізге салғым келеді. Енді бұл мәтінмен танысайық. 1918 жылғы 3-ші қаңтарда бүкіл ресейлік орталық атқару комитеті қазан төңкерісі жетістіктерін заңнамалық түрде нығайтқан және социалистік мемлекеттің негізгі қағидалары мен міндеттерін жариялаған жұмысшылар мен қаналушы халық құқықтары декларациясы кеңестік республикалардың конституциялық актісін қабылдады. Яғни, бұл мәтінге дұрыс сөздерді таба отырып, біз мәтіннің мазмұны мен мағынасы мен таныстық. Енді келесі үшінші тапсырмаға көшейік. Үшінші тапсырма бұл кеңес билігіне қатысты болып отыр. Яғни 1917 жылы кеңес билігі қандай қаулылар қабылдады. Яғни бұл жерде үш қаулыны дұрыс атап өтуіміз керек балалар. Ал енді қандай қаулылар қабылдады екен, бірге көрейік жауабын. Кеңес үкіметі бірінші бітім туралы жарғы шығарған, яғни бұл жарғыда соғыстан шығу туралы айтылған. Екінші жер туралы жарғы, бұл жарғыда жердің мемлекет меншігіне өтетіндігі туралы айтылған, және билік туралы жарғы. Бұл жарғыда барлық халық, жұмысшылар, депутаттар кеңестердің құрамына кіретіндігі туралы жазылған болатын. Дұрыс жауап бердіңіздер, балалар. Міне бүгін біз сіздермен қазан төңкерісі барысындағы орнаған кеңес үкіметі Ресейдің қоғамдық әлеміне қандай өзгеріс әкелгендігін мен таныстық. Енді сабағымызды қорытындылар болсақ, тарихи оқиғалардың нәтижелерін талдау арқылы қазан төңкерісінің әлеуметтік құрылымды өзгерту жолдарын анықтадыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Хош, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Авогадро заңы малярлық көлем. Бүгінгі сабақта Авогадро заңын білесіз, қалыпты және стандартты жағдайлардағы газдар көлемін есептеуде малярлық көлемді қолдануды үйренесіздер.
Газдарға арналған заңдардың бірі Авогадро заңы. Авогадро заңын білмес бұрын біз газға сипаттама берейік. Газ, французша газ, грекше чаос, яғни бей берекет деген мағынаны білдіреді. Заттың атомдары мен молекулалары бір-бірімен әлсіз байланысқандықтан кез келген бағытта еркін қозғалады. Және берілген көлемге дейін орналасатын агрегаттық күйге жатады. Өзінің зерттеулерімен Бойл-Мариот және Гей-Люссак заңдарына сүйеніп, итальяндық ғалым Амадео Авогадро 1811 жылы болжам жасап, газдар жайлы заң ұсынған. Яғни осы заңды білу үшін келесі бейне материалға назар аударыңыздар. XIX ғасырда Италия ғалымы Амадео Авогадро көлемдері бірде температурамен қысымда өлшенген және сол көлемдері өзара тең болатын барлық газдарда молекулалар саны бірдей болатыны жайлы тұжырым жасады. Кейіннен оның ашқан жаңалығы расталып, Цельсий бойынша 0 градус температурамен 101 килопаскаль қысымдағы кез келген газдың 22,4 литр көлемі 6,2 көбейтілген 10-23 дәрежесі бөлшектен тұратыны анықталды. Бөлшектердің бұл саны моль деп аталатын химиялық заттардың мөлшерін анықтауға арналған ең маңызды өлшем бірлікке айналды. Басқаша айтқанда, 1 моль дегеніміз 6,2 көбейтілген 10-23 дәрежесі бөлшектен тұратын заттың мөлшері болып табылады. Бір қызығы, 1 моль заттың массасы осы заттың салыстырмалы атомдық немесе молекулалық массасына тең. Мысалы, неонның салыстырмалы атомдық массасы 20-ға тең болғандықтан, 1 моль неонның массасы 20 граммға тең. Дәл сол сияқты метанның салыстырмалы молекулалық массасы 16-ға тең болғандықтан, 1 моль метанның массасы 16 граммға тең. Зат мөлшері 1 мольге тең заттың массасы мольдік масса деп аталады. Және ол грамм бөлінген мольмен өлшенеді. Газдың көлемі бөлшектер санына пропорционал. Және 1 моль газ құрамындағы бөлшектер саны нақты болғандықтан, қысым мен температура тұрақты болғанда, газдың көлемі оның моль санына пропорционал болуы керек. Бірде жағдайда, температура мен қысымда, әртүрлі газдардың бірде көлеміндегі молекулалар саны бірде болады. Кез келген газдың молекулаларының белгілі саны бірдей қысым мен температурада тұрақты көлем алады. Қалыпты жағдайда, яғни 273 градус Кельвин температурада және 101,3 килопаскаль қысымда немесе 0 градус температурада 1 атмосфералық қысымда кез келген газдың 1 молі 22,4 литрге литр көлем алады. Ол мольдік көлем деп аталады. Және мольдік көлем ВМ деп белгіленеді. Өлшемі литр бөлінген мольға тең. Келесі бейне материалға назар аударыңыздар. Сұйықтықтар мен қатты заттардың мольдік көлемі заттың түріне байланысты. Себебі олардың бөлшектері арасындағы қашықтық салыстырмалы түрде аз. Осы себепті әртүрлі заттардың тең көлемдерінде бөлшектер саны әртүрлі болады. Газдар жағдайында көршілес бөлшектердің арақашықтығы өзге зат күйлерімен салыстырғанда өте үлкен. Сондықтан газдың алатын көлемі бөлшек түріне емес, тек бөлшектердің яғни атомдар немесе молекулалар санына және температура мен қысым жағдайларына тәуелді болады. Ал енді назар аударсаңыздар, мұнда үш түрлі газ берілген, яғни оттек, азот және көміршығыл газы. Яғни осы газдардың 1 молі қалыпты жағдайда 22,4 литр көлемге тең. Мольдік көлемді пайдаланып, газдардың көлемін есептеуге болады. Яғни мұнда назар аударсаңыздар, бірінші формулада бұл көлемді табуға арналған формула, яғни V тең, зат мөлшері көбейтілген мольдік көлемге. Немесе зат мөлшерін табу үшін біз көлемнің мольдік көлемге қатынасын көрсетеміз.
Келесі бейне материалға назар аударыңыздар. Сегіз грамм оттектің қалыпты жағдайындағы көлемін анықтайық. Оттектің мольдік массасы 32 грамм бөлінген мольге тең, яғни 8 грамм оттектің зат мөлшері 0,125 мольді құрайды. Қалыпты жағдайдағы кезгелген газдың 1 молі 22,14 литр көлемді алатын болғандықтан 0,125 моль оттек 5,16 литр көлемді алады. Оқушылар, осы мәліметтерді қолдана отырып, енді есептер шығарайық. Бірінші есепке назар аударыңыздар. Яғни, зат мөлшері 2 моль азот қалыпты жағдайда қандай көлем алады? Бірінші біз есептің шарты бойынша берілгенін жазамыз. Яғни, зат мөлшері азоттың 2 мольға тең, және қалыпты жағдайдағы мольдік көлем 22,14 литр бөлінген моль. Табуымыз керек азоттың көлемін. Енді сол есептің шешуіне назар аударсаңыздар, біз бірінші мына формуланы пайдаланамыз, яғни көлем тең зат мөлшері көбейтілген мольдік көлемге. Енді осы формула бойынша сан мәндерді орнына қоямыз. Яғни 2 моль көбейтілген 22,14 литр бөлінген мольға. Нәтижесінде 44,18 литр азот газының көлемін көрсетеді. Яғни жауабы 44,18 литрға тең. Келесі екінші есепке назар аударыңыздар. Яғни көлемі 112 литр, қалыпты жағдайда азоттың зат мөлшерін есептеңіз. Яғни есептің шарты бойынша берілгенін жазамыз. Бізге берілгені азоттың көлемі 112 литр, қалыпты жағдайда 22,14 литр бөлінген мольға тең. Яғни мольдік көлемі. Табуымыз керек зат мөлшері азоттың. Енді шешуіне назар аударамыз. Яғни бұл жерде зат мөлшері мына формуламен табамыз. Бірінші сізде берілгені, яғни зат мөлшері тең көлемнің мольдік көлемге қатынасы. Осы формула бойынша сан мәндерін қоямыз. Яғни 112 литр бөлінген 22,14 литр бөлінген мольға. Нәтижесінде 5 моль шығады. Жауабы азоттың зат мөлшері 5 мольге тең. Келесі үшінші есепке назар аударыңыздар. Яғни массасы 84 грамм азот қандай, яғни қалыпты жағдайда көлем алады. Есептің шарты бойынша есептің берілгенін жазамыз. Яғни 84 грамм бізде азот газы берілген, және мольдік көлем 22,14 литр бөлінген мольге тең. Табуымыз керек азоттың көлемін. Енді шешуіне назар аударыңыздар. Яғни бірінші азоттың мольдік массасын есептейміз. Бұл жерде азоттың мольдік массасы 28 грамм бөлінген мольге тең. Екінші, яғни масса тең, зат мөлшері көбейтілген мольдік масса формуласы бойынша зат мөлшерін табамыз. Яғни формуланы өрнектеу барысында біз келесі формуланы шығарамыз. Бұл жерде зат мөлшері тең, масса бөлінген үлкен n. Яғни осы формула бойынша сан мәндерін қоямыз. Бұл жерде бізге бастапқы берілген 84 грамм. 84 граммды бөлеміз 28 грамм бөлінген мольға, яғни мольдік массаға. Нәтижесінде бізде 3 моль шығады. Келесі, үшінші, енді бізде зат мөлшерін тауып алдық. Яғни V тең, ню көбейтілген VM, яғни көлемнің формуласы бойынша азоттың көлемін табамыз. Бұл жерде сандық мәндерді қоямыз. 3 моль көбейтілген 22,14 литр бөлінген мольге тең. Нәтижесінде 67,12 литр азот шығады. Яғни жауабы сонда біздегі 84 грамм азоттан 67,12 литр азот алынады. Келесі есеп. Зат мөлшері 1,5 моль сутектің көлемін есептейміз. Яғни қалыпты жағдайда. Берілгені, яғни бізде зат мөлшері берілген 1,5 моль. Табуымыз керек сутек газының көлемін. Енді шешуіне назар аударамыз. Яғни біздегі формула көлем тең, ню көбейтілген VM, яғни зат мөлшері көбейтілген мольдік көлемге. Осы формула бойынша сутектің көлемін табамыз. Сандық мәндерді орнына қоямыз. Сонда көлем тең, 1,5 моль көбейтілген 22,14 литр бөлінген моль.
Бұдан шығады бізде 33,6 литр сутек газы. Яғни жауабы 33,6 литр сутек бөлінді. Бүгінгі тақырыбымызды қорытындылау мақсатында тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Массасы 4 грамм метан газының қалыпты жағдайдағы көлемін табыңыз. Ал енді жауабына назар аударайық. Яғни бізде берілгені метан газы, метан газының салыстырмалы молекулалық массасы 16-ға тең, метан газының мольдік массасы 16 грамм бөлінген мольге тең. Бұл жерде біз мына формуланы пайдаланамыз. Зат мөлшері тең, массаның мольдік массаға қатынасы. Яғни осы формуланы пайдалана отырып, біз сандық мәндерді қоямыз. Яғни 4 грамм бөлінген 16 грамм бөлінген мольге. Бұның осыдан бізде 0,125 моль шығады. Метан газының көлемін табамыз. Яғни зат мөлшері көбейтілген мольдік көлемге. Сандық мәндерді қоямыз. 0,125 моль көбейтілген 22,4 литр бөлінген мольге. Нәтижесінде 5,16 литр метан газы түзіледі. Келесі екінші тапсырма. Берілген зат мөлшерін газдың қалыпты жағдайдағы көлемдерімен сәйкестендіріңіз. Енді жауабына назар аударамыз. 1 моль газ, газдың көлемі 22,4 литрге тең. 0,15 моль газдың көлемі 11,12 литрге тең. 2 моль газдың көлемі 44,18 литрге тең. 3 моль газдың көлемі 67,12 литрге тең. 0,125 моль газдың көлемі 5,16 литрге тең. Бүгінгі тақырыпты қорытындылайық. Авогадро заңын білдіңіз. Қалыпты және стандартты жағдайлардағы газдар көлемін есептеуде малярлық көлемді қолдануды үйрендіңіз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жылулық қозғалыстар. Бүгін сабақта біз іштен жанатын жылулық қозғалыстар мен бу турбинасының жұмыс істеу принциптерімен танысамыз. Оқушылар, жалпы жылулық қозғалыстар әртүрлі. Жылулық қозғалыстар бізде поршынды қозғалыстар және турбиналық қозғалыстар болып бөлінеді. Поршынды қозғалыстарды суретте көріп тұрғандарыңыздай, яғни цилиндрдің ішінде газ қозғалысқа келтіреді. Ал бұл турбиналары, яғни турбиналардың қозғалтқыштары, бұл жерде өсті дискі қозғалысқа келтіреді. Енді назарларыңызды аударатын болсаңыздар, яғни жанармайдың жануын камерасына орналасуына байланысты қозғалтқыштар тағы да екіге бөлінеді. Яғни іштен жанатын қозғалтқыштар және сырттан жанатын қозғалтқыштар болып бөлінеді. Біз алдымен енді іштен жанатын жылулық қозғалтқыштарға тоқталатын болсақ, егер жанармай цилиндрдің ішінде жанатын болса, ондай қозғалтқышты біз іштен жанатын қозғалтқыш деп атаймыз. Іштен жанатын қозғалтқыштарға бізге бензинді және дизельді қозғалтқыштар жатады. Назарларыңызды аударып суретке қарайтын болсаңыздар, яғни цилиндрдің ішінде немесе бензин, немесе дизельді отын жанады. Соның есебінен, яғни қысым күшінің есебінен бізде поршынды қозғалысқа келтіреді. Яғни бұл бізде іштен жанатын қозғалтқышқа мысал болады. Және де назарларыңызды екінші суретке аударатын болсаңыздар, бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай реактивті қозғалтқыш. Реактивті қозғалтқыштар, яғни реактивті қозғалыс кезінде пайдаланылады. Реактивті қозғалыс бізге не үшін қажет? Яғни жердің үлкен тартылыс күшін жеңіп, аспан кеңістігіне көтерілу үшін қажет. Бұл жердегі, яғни отын реактивті қозғалтқыштың ішінде жанады да, соның есебінен үлкен энергия алып, біздегі реактивті қозғалтқышты реактивті қозғалыс пайда болады.
Енді назарларыңызды үшінші суретке аударатын болсаңыздар, үшінші суретте көріп тұрғаныңыздай, бұл газ турбинасы. Газ турбинасында да, яғни цилиндрдің ішінде газ жанып, соның есебінен қозғалыс пайда болады. Демек, бұлардың барлығы іштен жанатын жылулық қозғалтқыштар. Енді назарымызды аударатын болсақ, яғни бұл жерде біз енді сырттан жанатын жылулық қозғалтқыштар туралы тоқталамыз. Сырттан жанатын жылулық қозғалтқыштар жанармай цилиндрі сырттан жанатын қозғалтқыш болып табылады. Бұл бізде ең алғашқы қолданысқа енген жылулық машина, яғни бу машинасында қолданылады. Суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, яғни суретте пеш бізде сыртта орналасқан. Осы пеште жанған отынның энергиясының есебінен бу, қызған бу бізде қозғалысты, яғни жалпы жылулық машинаны қозғалысқа келтіреді. Демек, бұл жерде өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, яғни отын сыртта жанады. Демек, бұл сыртта жанатын жылулық қозғалтқыш болып есептеледі. Және де қазіргі кезде қолданыста бар бу турбиналарда бізде жалпы бұл сіздердегі сырттан жанатын жылулық қозғалтқыш болып есептеледі. Себебін түсіндіре кететін болсам, бұл жерде де, яғни отынның энергиясы алдымен суды қыздырады да, будың үлкен температурасы пайда болып, ол бу турбиналарындағы, яғни қалақшаларға, роторға бағытталады да, ротордың қозғалысы пайда болады. Демек, бұл жерде де сырттан жанатын жылулық қозғалыс болып есептеледі. Жалпы мен сіздерге іштен және сырттан жанатын жылулық қозғалыстарды таныстырдым. Енді сіздерге жылулық қозғалыстың тағы бір түрімен таныстыратын болсам, бұл жерде сіздерде бу турбиналары, яғни бу турбиналары қайда қолданылады? Бізде жылу электр станциялары және атом электр станцияларында қолданылады. Атом электр станцияларында, жылу электр станцияларында, яғни біздегі бу турбинасының қозғалысының есебінен генераторлар қозғалысқа келеді. Жалпы генератор дегеніміз, яғни механикалық энергияны электр энергиясына айналдыратын құрылғы. Демек, бұл жерде бізде, яғни жылу электр станцияларында бу турбиналарының жұмысының есебінен бізде электр энергиясын алуға болады деген сөз. Жалпы бу және газ турбиналары деп қызған будың, яғни жәрдемімен, поршынмен шатунсыз және индік біліксіз айнала алатын қозғалтқыш болып табылады. Енді мен сіздерді жалпы бу турбинасымен таныстыра кететін болсам, құрылысымен. Жалпы бу турбиналарының негізгі жұмыстық қозғалтқышы ол бізде ротор болып есептеледі. Ротор бізде үшінші суретте бейнеленген, көріп тұрсыздар. Бұл роторлық дискі. Ал екінші біздегі осы ротор мен білік роторға бекітілген. Яғни ротордың қозғалысының есебіне білікте қозғалысқа келеді деген сөз. Және бу қазандығына жоғарғы қысымда пайда болған бу сопла деп аталатын арнайы түтіктер арқылы ротордың қалақшаларына бағытталған. Бұл жерде, яғни көріп тұрсыздар, бұл арнайы түтік, яғни бұл жерден бу соплалар келеді және қалақша. Осы бу соплаларынан келген, яғни бұл будың кинетикалық энергиясы қалақшаларға бағытталады да, сол қалақшаларды қозғалысқа келеді, яғни механикалық энергияға айналады. Демек, осылай бізде жалпы механикалық энергия пайда болады да, осының қозғалысының есебінен жалпы бізде, яғни бұл турбинасы қозғалысының есебінен генераторлар қозғалысқа келіп, электр энергиясы өндіріледі. Енді сіздерді жалпы жылу электр станцияларының жұмыс істеу принципімен таныстырайын. Назарларыңызды аударатын болсаңыздар, бұл жерде тұйық қазан, яғни қазанда бізде су қайнайды. Яғни қайнаған кезде бұл жердегі температура 300-ден 500 градусқа дейін көтеріледі. Соның есебінен, яғни будың қысымы жалпы 17-ден 23 мегапаскальға дейін жетеді. Осы қайнаған судан пайда болған бу, ол жалпы бізде арнайы құбыр арқылы бу турбинасына жеткізіледі. Бу турбинасында, яғни қалақшаға бағытталып, жалпы біздегі роторды қозғалысқа келтіреді. Роторға бекітілген білек ол бізде жалпы сіздердегі генератордың білегімен бекітіледі. Нәтижесінде, яғни бу турбинасының роторының қозғалысының есебінен біздегі генератордың роторы қозғалысқа келеді. Демек, бұл жерде электр энергиясы, яғни механикалық энергиядан электр энергиясына ауысады деген сөз. Жалпы электр энергиясына ауысып болғаннан кейін сіздерде электр энергиясына будың, яғни суыту үшін бу конденсаторына бу жұмсалады. Яғни бу конденсаторының қызметін жалпы бізде үйдегі радиаторлар, яғни жылыту батареяларда атқара алады.
оларды суреттен көрересіздер. Және де осы суытылған, яғни буды, суды, біз сорғы арқылы сорып алып, қайтадан біз қазандыққа жібере аламыз. Демек, бұл толыққанды бір цикл. Осы цикл бір қалыпты қозғалы отырып, қайталана береді. Демек, бұл жалпылама жылу электростанциясының жұмыс істеу принципі болып табылады. Жалпы, бұл турбинасын қозғалысқа келтіретін, яғни будың кинетикалық энергиясы, олар бір роторды айналдырғаннан кейінде оның энергиясы бойында қалады. Демек, ол бірнеше роторды айналдыруға қабілетті. Сондықтан да біз, яғни бұл турбинасының пайдалы әрекет коэффициентін арттыру үшін көп басқышты бұл турбинасын қолданамыз. Бұл көп басқышты бұл турбинасы, яғни пайдалы әрекет коэффициентін жоғарылатады. Бұл құрылғы бізде, яғни Қазақстанда, Екібастұздағы жылу электростанциясында қолданыста. Енді оқушылар, мен сіздерді бұл турбинасының артықшылықтарымен таныстырайын. Яғни бұл турбинасының артықшылығы бұл жылдам айналады. Және көлемі шағын. Сонымен бірге пайдалы әрекет коэффициенті жоғары. Пайдалы әрекет коэффициенті жалпы бізде 40% құрайды. Бұл басқа жылу қозғалтқыштармен салыстырғанда жоғары болып есептеледі. Және де бұл турбинасының кемшіліктеріне назар аударатын болсаңыздар, бұның кемшілігі айналу жылдамдығын реттеу мүмкіншілігі шектеулі. Және де бұл турбиналарын қозғалысқа келтіретін болсақ, оны тоқтату үшін біраз уақыт алады. Яғни, болғанда бұл да кемшілігі болып табылады. Сонымен бірге бұл турбиналарында кері жүріс жоқ. Оқушылар, мен енді сіздерді бензинді қозғалтқыштың құрылысымен таныстырайын. Міне, менің жылу қозғалтқыштан бөліп алып отырған затым цилиндрдің ішіндегі қысымының әсерінен қозғалатын поршын. Сонымен бірге біз осы поршынге металл стержен арқылы бекітіліп орналасқан шатунды көре аламыз. Шатун поршынның қозғалысын иіндік білікке береді. Білік біркелкі айналу үшін оған сермер, яғни махабек бекітілген. Енді біз штел жану қозғалтқыштың жоғарғы жағына назарымызды аударатын болсақ, клапандарды көре аламыз. Клапандардың қызметі карбюратордан алынған жанармай қоспасын цилиндрге өткізу және пайдаланылған газды сыртқа шығару болып табылады. Клапандардың жоғарғы жағында көріп отырғандарыңыздай, жанармай сондырғыш білтесі орналасқан. Енді 4 тактілі 4 поршынды іштен жанғыш қозғалтқыштың бір мезгілдегі әр поршынның қандай жүріс, яғни такті жасайтынын қарастырайық. Анимацияда көріп отырғандарыңыздай, оң жақтағы бірінші цилиндрдің поршынды төменге қарай қозғалысы бастағанда оның қапталындағы клапан ашылып, яғни жанғышша цилиндр ішіне қарай сорылады. Поршынның бұл жүрісін біз сору жүрісі деп атаймыз. Ал назарларыңызды аударсаңыздар, поршын жоғарға көтеріліп, жанғыш жат қоспасымен бірге сығылады. Поршынның бұл жүрісін біз сығу жүрісі деп атаймыз. Және де қоспа электр тұтанғыш арқылы қопарыла жанады да, үлкен қысымда пайда болғандан кейін газ поршынды төменге қарай қозғап жұмыс жасайды. Поршынның бұл жүрісін біз жұмыстық жүріс деп атаймыз. Яғни, төртінші такті бізде жұмыс жасап болған газдың сол қапталға ашылған клапан арқылы сыртқа шығарылады. Бұл бізде шығару жүрісі деп аталады. Міне, осылай қозғалтқыштың бір толық циклі мына 4 процестен, яғни сору, сығу және жұмыс және шығару жүрістерінен тұрады. Әр поршынның кезегімен осы жүрістерді қайталай отырып, әр толық цикл өткен сайын қозғалтқыштың әйтеуір біреуі цилиндрдің ішінде кезектесіп жұмыс жасайды. Бұл жерде көріп отырғандарыңыз іштен жану қозғалтқышы, яғни 4 цилиндрлі жылу іштен жану қозғалтқышы болып табылады. Болашағы зор біздегі жылу қозғалтқыш ол газ турбинасы. Яғни газ турбинасы дегеніміз бізде жалпы іштен жанатын жылу қозғалтқыштар мен бұл турбиналарының артықшылықтарының нәтижесінде пайда болған жылулық қозғалтқыш болып есептеледі. Газ турбинасының қозғалтқышы бұл турбиналарымен және іштен жанатын жылулық қозғалтқыштардың отымды қасиеттерін үйлестіре отырып жұмыс жасайтын қозғалтқыш болып табылады. Газ турбиналарының жұмыс істеу принципіне тоқталатын болсақ, бұл жерде жалпы жұмыс істейтін бізде газ, яғни газдың температурасы бізде
1500-ден 2200 градусқа дейін қызады. Соның есебінен, яғни бізде жалпы газ турбинасы жұмыс істейді. Енді айта кететін болсам, бұл жерде компрессор арқылы сырттан ауа сорылып алады да, ауа бізде жалпы 200 градусқа дейін қызады. Бұл қызған ауаға бізде жанармай, яғни керосин немесе мазут бүркеледі де, соның нәтижесінде өздігімен жанып, яғни қысымның үлкендігінің есебінен, температураның жоғарылығының есебінен жанады да, бұл жерде жалпы газ турбинасын қозғалысқа келтіреді. Газ турбинасын қозғалысқа келтіреді. Демек, бұл жалпы газ турбинасының жұмыс істеу принципі болып табылады. Айырмашылығы, яғни басқа жылу қозғалтқыштардан осы. Яғни бұл жерде мен өзім айтып кеткендей, жалпы жылулық, яғни іштей жану қозғалтқыштарымен және бұл турбинасының жұмыс істеу принциптерін жүйелеп, яғни артықшылықтарын нәтижесінде пайда болған жылулық қозғалтқыш болып есептеледі. Яғни бұл қазіргі таңда жалпы техникада және де жылу электр станцияларында, сонымен бірге атом электр станцияларында қолданыста. Оқушылар, жалпы бүгінгі сабағымызды қорыта кететін болсақ, яғни бүгін біз сабақта іштен жанатын жылу қозғалтқыштар мен бу турбинасының жұмыс істеу принципімен таныстық. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы климаттың адамзат тіршілігі мен шаруашылығына тигізетін әсері. Адамзат әрекетінің атмосфераға тигізетін кері әсері. Бүгінгі сабақта жергілікті компонентті қосымша қамту негізінде климаттың адамзат тіршілігі мен шаруашылығына тигізетін әсеріне баға бересіз. Адамзат әрекетінің атмосфера мен климатқа тигізетін кері әсерін топтастырасыз, шешу жолдарын ұсынасыз. Ең бірінші сабағымызды бастамас бұрын тоқталып кететін негізгі тақырыпшыларды таныстырып кетейін. Климат адам денсаулығына әсері, температура, ылғалдылық, климаттың адамдардың тіршілік әрекетіне ықпалы, адамдар әрекетінің климатқа әсері. Негізінен осы сабақ барысында осы ұғымдармен танысамыз. Негізінен климаттың әсері жан-жақты салаларға әсер етеді. Адамның денсаулығына болсын, ауыл шаруашылығына болсын, өнеркәсіп болсын, тұрмыстық жағдай, көлік қатынасы болсын, өте көп бағытта әсерін тигізеді өзіндік. Климаттың қолайсыз әсерлері ол адам денсаулығына бірден-бір әсер етуші фактор болып табылады. Ол температура, ылғалдылық негізгі көрсеткіштер болып табылады. Адамның денсаулығына ең бірінші әсер ететін түрткі жайт ол температура болып табылады. Адам үшін қажетті ең жоғарғы және ең төменгі температуралар болады. Олар біріншіден гипотермия, жылу түзілуді арттыру және жылу жоғалтуды төмендету. Гипертермия – қоршаған ортамен жылу алмасу және жылу түзілуді төмендету. Денсаулықтың негізінен адамның денсаулығына әсер ететін температуралардың шегі ретінде, мысалға адамның сол температураға бейімделу көрсеткіштерін айтыламыз. Адам ұзақ уақыт бір климаттық ортада өмір сүрсе, сол температураға барынша бейімделеді. Температураның әсері. Температура, ауа температурасының өзгерісі негізінен 1-2 градуста әлсіз болады. Ал қоныржай 3-4 градус. Күрт 4 градустан артық. Ал климат параметрлері өзін қолайсыз сезіну мен жылу реттеу жүйесінің шиелісі орын алмаса, ол тиімді болып табылады. Ал адамның қалыпты жылулық күйі бұзылса, онда қолайсыз жағдай болып табылады. Мысалға мынау суретте қарайтын болсақ, температураның түрліше әсері көрсетілген. Аяз, температура жоғарылаған кездегі әсер, мына жерде жаңағы температураға байланысты киім үлгісі, ыстық кездегі киім үлгісі және қатты салқын аяз кезіндегі киім үлгісі көрсетілген. Ал температураның негізінен әсері қолайлы температура ол бізде 16-18 градус болып табылады. Ал 11-ден төмен болса, 26-дан жоғары болса, ол бізде қолайсыз температуралық көрсеткіш болып есептеледі.
Келесі адам денсаулығына әсер ететін негізгі көрсеткіштердің бірі ол ылғалдылық болып табылады. Төмен ауа ылғалдылығы ол өте құрғақ ауа теріні құрғатып жіберуі мүмкін, ағзаны жылдам сусыздандыруы мүмкін. Ал артық жоғарғы ылғалдылық ол науқастарға атеросклерозбен жүрек қан тамыр ауруларымен ауыратындарға кері әсерін тигізеді. Мына суреттерден бақылағандарымыздай, адамның төмен ауа ылғалдылығы кезінде микрожарықшақтар және ылғалдылықтың 10%-дан төмен болған кезде инфекция қабілеттілігі төмендейді. Артық жоғары ылғалдылығы кезінде жалпы буын аурулары ревматизмге әкелуі мүмкін және жүрек қан тамыры ауруларына әкелуі мүмкін. 25 градус ауа ылғалдылығы болса, теріден жылу берілу бұзылады және ағза қызады. Ал артық жылу белгілері ретінде, мысалға қапырық кезінде өзін нашар сезінуі мүмкін, және де қал жағдайы жұмысқа қабілеттілігі төмендеуі мүмкін. Инфекциялық аурулар, мысалға осы ауа ылғалдылығы артқан кезде, бүйрек аурулар, туберкулез аурулар да көбеюі мүмкін. Ал енді ылғалдылықтың адам денсаулығына әсері, негізінен салыстырмалы ылғалдылық ендік бойынша өзгеріп тұрады. 0-10 градус ендіктерде 85% болса, 30-40 ендіктерде 70%. Ал 60-70 ендіктерде 80% ең төмендеуі 30-40 ендіктерге сәйкес келеді. Ал ылғалдылығы жоғары ол полярлы аймақтар мен экваторларда. Ылғалдылығы төмен субтропиктіктерде. Субтропикте ылғалдылығының төмен болуының себебі қысым жоғары, төмен ауа қозғалысы пассаттардың басым болуы. Салыстырмалы ылғалдылығы ең жоғарғы аймақ ол Амазонка сағасында 90%, ең кіші шамасы Хартумда, Нелангарында. Климаттың адам тіршілігіне әсері. Ауыл шаруашылығының негізін аймақтық мамандануы көбінесе климатқа тығыз байланысты. Оған біріншіден күн радиациясы, жылу, жарықтың әсері бірден бір әсер етуші факторлардың бірі болып табылады. Мысалға, солтүстік аймақтарда көбінесе климаттың біршама салқынға төзімді өсімдіктер өсетін болса, оңтүстік аймақтарда жылу сүйгіс өсімдіктер өседі. Климаттың ауыл шаруашылығының әсері ретінде негізгі факторларын көрсетіп кетсек, жиынтық күн радиациясы, өсу климаттық сипаттамасына байланысты, ылғалдылыққа, вегетациялық кезеңге, суыққа төзімді өсімдіктер және жылуға сүйгіштік өсімдіктер. Мал шаруашылығына көбінесе климаттың әсері аз болып табылады. Олардың тек қана өсіру өсімдік жемшөп базасын дайындауына әсері жоғары болып табылады. Климаттың өндірістің жекелеген салаларының әсері. Оларды игеру, жылыту, жарықтандыру үшін жұмсалатын энергетикалық шығындардың көздері тікелей климатқа байланысты. Аумақтың гидроэнергетикалық әлеуеті де өзен алабының суының молдығы, қатуы, тасуы осылардың барлығы тығыз климатпен байланысты. Және де көліктің жұмысына әсер ететін, мысалға маусымдық кеме қатынасы, қар басу, су басу жолдары осылардың барлығы да тікелей климатпен байланысты. Адамдардың іс-әрекетінің климатқа әсер ретінде антропогендік әсерлерді айтып кетейік. Біріншіден ормандардың кесуі, жаңа жерді игеру, жырту, ормандарды өртеу, ретсіз пайдалану, қала салу. Қазіргі таңда климатқа адамның әсері күннен күнге артуда. Олардың себебі ретінде мысалға жаңа жерлерді игеруді айтып кетуге болады. Ол топырақ эрозиясына ұшыратып, топырақтың күрт құрғауына әкеледі. Адамдардың іс-әрекетінің климатқа ықпалы. Шөлдер пайда болуы мүмкін, бәтпақтар пайда болуы мүмкін, суреттен көргендеріміздей. Ауаның төменгі қабатының температурасы мен ылғалдылығы өзгеруі мүмкін, топырақтың ылғалдылығы булануға келуі мүмкін, өзен ағынының режимін өзгертуі мүмкін. Адамдардың іс-әрекетінің климатқа ықпалын, негізінен орман жолақтарын азайту үшін, климатқа ықпалын азайту үшін орман жолақтарын көбейту қажет. Ол өз кезегінде желдің жылдамдығын тежейді. Температура біршама қолайлы болады, және де жер бетіне жақын жердегі ауаның тік қозғалысын қарқындылығын төмендетеді, шанды дауылдардан қорғайды, сонымен қатар қыста қарды тежейді. Су қоймаларын салу буландыруды арттырады, температураны төмендетеді, ылғалдылықты арттырады, жер бетін өзгертеді, жергілікті климатқа өзіндік әсерін тигізеді. Адамдардың орман жолақтарын көбейту ол өзіндік оң әсерін тигізсе, ал су қоймаларын салу кер әсерін тигізеді. Адамзаттың ластануға әсері. Ең біріншіден
қазіргі кезде қалалық өңірлерде автокөліктердің саны күннен-күнге артуда. Ол өз кезегінде автокөліктердің ауаны ластауына әкелуі мүмкін. Сонымен қатар улы заттарды көміршылғазының мөлшерін артуында айтып кетуге болады. Оттегі мөлшері кемейді. Жылу станциялары мысалға ауаға көптеген көміршіл газдарын бөлу арқылы климатқа да өзіндік кері әсерін тигізеді. Тыңайтқыштар, тұрмыстық химиялық заттар су орларында ластайды. Көміршіл газы тұмшалау әсерінен береді. Жылуды кері өткізбейді. Жер бетінде температура көтеріледі. Мұздықтардың еруіне әкеледі. Су деңгейінің көтерілуімен су басу қаупіне әкеледі. Адамзаттың климатқа әсерін азайту жолдары. Ең біріншіден ағаш отырғызу, құрғату, ағаш кесуді азайту, орман өрттерінің алдын алу, экологиялық заңдарды қатаңдандыру, автокөлік санын азайту, табиғи энергия көзіне көліктерді көшіру, жылу станциялары мұржаларын жоғары сапалы фильтрлермен қамтамасыз ету, тұрмыстық химиялық заттардан барынша көлемін мейлінше азайту, альтернативті энергия көздерін пайдалану, күн энергиясы, жел энергиясы, су энергиясы, жерді өндеу барысында жерді тыңайтып отыру керек үнемі, өндірістік технологияларды жетілдіру қажет, және экологиялық сауаттылықты арттыру қажет. Ал енді бірінші тапсырманы орындап көрейік. Адамдар неге 0 мен 50 градус температура аралығында өмір сүруге қабілетті? Ал енді жауабымен таныса кетейік. Бұл адам ағзасы үшін нәруыздың маңызды компонент болуымен байланысты. Нәруыз 45 градустан жоғары температурада бұзылады, ал 0 градус кезінде қатады. Ал енді келесі тапсырманы орындап көрейік. Суреттерден антропогендік әсерді анықтаңыз. Жауабы. Ормандарды кесу, екінші, орман өрті, үшінші, ауаны автокөліктердің ластауы, бесінші, жерді жырту, алтыншы реттік санымен белгіленген. Келесі тапсырма. Терминдерді анықтаңыз. Ал енді жауабымен таныса кетейік. Ағзаны жылдам сусыздандыру мүмкін төмен ауалық қалдылығы, жылу түзілуді төмендету гипертермия. Ауыл шаруашылығының аймақтық мамандануын анықтайды климат. Жылу жоғалтуды төмендету гипотермия. Ал енді сабағымызды қорытындылай келе, жергілікті компонентті қосымша қамту негізінде климаттың адамзат тіршілігі мен шаруашылығына тигізетін әсеріне баға бердік. Адамзат әрекетін атмосфера мен климатқа тигізетін кері әсерін топтастырдық, шешу жолдарын ұсындық. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – жұқпалы аурулар және олардың алдын алу. Амебалық қантышқақ, фитофтороз, оба, күл, лейшмания және герпес. Бүгінгі сабағымызда қарапайымдар, саңырауқұлақтар, бактериялар мен вирустар арқылы тарайтын ауруларды сипаттаймыз. Және аурулардың алдын алу шараларын қарастыратын боламыз. Оқушылар, адам өмір сүретін ортада әртүрлі ауруларды тарататын әртүрлі микроағзалар тіршілік етеді. Қазіргі таңда сіздер жұқпалы аурулар деген не? Олармен адам қалай ауырады? Олар адамға қалай жұғады? Деген сұрақтарда, деген әңгімелерді күнделікті естіп жүрсіздер.
жұқпалы ауруларды тарататын қоздырушылары болады. Жұқпалы аурулар негізінен бактериялар, вирустар, немесе бір жасушалы ағзалар арқылы таралады. Олар тыныш жолдар арқылы, немесе жуылмаған қолмен тамақ жеу арқылы, ауа тамшылары арқылы, тағы басқа әртүрлі жолдармен жұғуы мүмкін. Паразиттердің табиғатта дамуы әртүрлі жолдармен белгілі бір айналымда жүріп жатады. Олардың тасымалдаушылары болады, қоздырушылары болады. Яғни адам жұқтыру кезінде дернәсілдер арқылы қабылдауы мүмкін. Негізінде жұқпалы аурулардың адам ағзасына қалай және қандай жолмен жұғуы маңызды емес. Ол жұқпалы аурудың қоздырғышының қауіптілігі қандай дәрежеде екенінде. Мысал үшін, қарапайым жолдармен тынсалу арқылы, ауа тамшылары арқылы жұғатын қоздырғыштардың зияны орасан зор болуы мүмкін. Ал керісінше, жеміс жидектер, немесе жуылмаған қол, я басқадай жолдармен жұққан жұқпалы аурулардың, олардың зарары аз болуы да мүмкін. Сондықтан олардың қалай жұғуында, қалай тасымалдауында емес, оның қоздырғыштардың күшінде болып тұр. Жұқпалы аурулардың кең тараған түрлерінің бірі амеба дизентериясы. Оқушылар, сіздер төменгі сыныпта бір жасушалы ағзалармен, яғни қарапайымдармен таныстыңыздар. Соның ішінде амебамен таныстыңыздар. Амеба дизентериясы деген осы жұқпалы аурудың қоздырғышы болып табылады. Амеба дизентериясының құрылысына зер салсақ, мына жерде мембранасы, жалған аяқтары, бұл қозғалу қызметін атқаратынын сіздер білесіздер. Асқорту вакуолі, ядросы, және жиырылғыш вакуолі, цитоплазмасы бар екенін білесіздер. Не осындай бір жасушалы қарапайымдар адамға жұқпалы ауруларды тасымалдайды. Амеба дизентериясы деген адамда іш ауруын, тоқ ішекте пайда болады. Дизентериямен ауырған адам қан аралас іш өтуді бастан кешіреді, және өзін қолайсыз жағдайда сезініп, жүрек айну, құсу, бас айналу сияқты ауру белгілерін сезінеді. Оқушылар, сіздер төменгі сыныпта бактериялармен танысып, олардың көптеген түрлерін сипаттаған боласыздар. Олардың шар тәрізді, үтірге ұқсайтын вибриондар түрлерін білесіздер. Осы бактериялардың да көптеген түрлері адамға жұқпалы аурулардың тасымалдағышы болып келеді. Мысалы, тырысқақ деген ауру бар, немесе холера деп атайды. Холера ауруының тасымалдағышы үтірге ұқсайтын вибриондар. Негізінде ол көбінесе аш жекті зақымдайды. Мінекей, сулы ортада мекендеп, сулы ортада жақсы дамитын вибриондар адамның аш жегіне түсіп, аш жекті зақымдайды. Бұнда да адамда іш өту, бас айналу, құсу сияқты ыңғайсыз ауру белгілері пайда болады. Бұл жұқпалы аурудың қоздырғыштарын жою қышқылдардың әсерінен және хлорлы әттердің әсерінен жүргізіледі. Қолды сабындап жуып, дезинфекция жасап, ол жерді хлорлы әкпен жуса, зарарсыздандырса, тіршілігін тез жояды. Келесі оқушылар, бізде дифтерия немесе күл деген ауру. Бұл шар тәрізді бактериялардың тасымалдауынан пайда болады. Жұтқыншақта, теріде және ішкі мүшелерде пайда болады. Жұтқыншақта қызарып, қабыршақтанып, ол жер қыши бастайды және ауру сезімдері пайда болады. Және жұқпалы аурулардың келесі бір түрі лейшмания. Лейшманиоз. Осы лейшмания деген бір жасушадан тұратын қарапайымдардан таралады. Сіздер лейшманиямен де 7-ші сыныпта танысқан болатынсыздар.
Мінекі лейшманияның қарапайым құрылысы, қарапайым құрылысты болып келеді, цитоплазмадан, ядродан және талшығынан тұрады. Лейшманиоз ауруының қоздырушысы лейшмания деп аталатын бір жасушалы ағза табиғатта шөлдегі кеміргіштердің ағзасында тіршілік етеді. Бірақ оларды ауруға ұшыратпайды. Олардың денесінен жәндіктер адамға тасымалдайды, яғни тасымалдаушылар болып табылады. Олар масалар немесе құмшіркейлер болуы мүмкін. Бұл жәндіктер адамды шаққан кезде шағу арқылы бұл қоздырғыштар адамның терісінің астында дернәсілдерін салады. Сөйтіп адамның денесінде қоздырғыштар еніп алады да ауруды әрі қарай дамытады. Лейшманиоз ауруы пайда болған жерде дене қызарып, қышып, қабыршақтанады. Міне сөйтіп адамның басқа терілерінің басқа жерлеріне, басқа аумақтарына таралады. Бұдан сақтанудың ең қарапайым жолы адам өзін таза ұстау керек. Жеміс жидектерді жуу керек. Өйткені осы жәндіктер жеміс жидектерге жейтін тағамдарға да қонады. Не сондықтан адам өзін жеке басы гигиенасын сақтау арқылы қорғана алады. Келесі ауру жұқпалы аурулардың бір түрі герпес деп аталады. Герпес ауруының кең таралған соншалық, тіпті жер шарындағы халықтың 90% оның тасымалдаушысы болып табылады. Оқушылар, тасымалдаушы деген басқайы, тасымалдаушы деген өзі ауырмайды, қоздырғышты бір ағзадан екінші ағзаға тасымалдайды. Герпес ауруы теріде, көбінесе ауыздың айналасында, ерінде пайда болады. Ол күлдіреп, суланып, жарылып тұрады. Кейде жарылады. Міне бұл жұқпалы ауруға жатады. Герпес ауруы алдыңғы айтқан аурулар бактериялар арқылы жұғатын болса, герпес ауруы вирус арқылы жұғады. Вирусты да сіздер 7-ші сыныпта таныстыңыздар, жасушасыз қарапайым ағзалар болып табылады. Бірақ жасушасыз ортада тіршілік ете алмайды деген болатынсыздар. Міне осы герпес ауруы осы вирустар арқылы тасымалданып, адамға осындай ыңғайсыз ауруларды таратады. Оқушылар, жұқпалы аурулар тек қана адамда, адам ағзасында ғана емес, сонымен қатар өсімдіктерде де кездеседі. Өсімдіктерде кездесетін көп деген жұқпалы аурулардың бірі фитофтороз деп аталады. Ол фитофтора деп аталатын патогенді саңырауқұлақтардың қоздырғыштарынан пайда болады. Мысалы, ол аурулармен картоп, немесе цитрусты өсімдіктер зақымдануы мүмкін. Картоптың шіруі, цитрусты өсімдіктердің мысалы лимон, апельсиндердің көгеріп шіруі осы фитофтороз ауруының салдары болып табылады. Бірінші, жапырақтың зақымдануы көрсетілген сіздерге анық. Мінекі гифалары, саңырауқұлақтың, патогенді саңырауқұлақтың гифалары осылай еніп алады да, өсімдіктің жемістерінде, жапырақтарында осындай ауруға алып келеді. Оқушылар, жұқпалы аурулар туралы айтқан кезде, әрине қазіргі таңда әлемді жайлап жатқан пандемия, коронавирус туралы айтпау мүмкін емес. Сіздер күнделікті теледидардан, радиодан коронавирус туралы естіп жүрсіздер. Осы пандемияның кесірінен қашықтан оқып отырсыздар. Мінекі коронавирус ауруының қоздырғышы не вирустардан келіп шығып әлемді шарлады. Ол ауа тамшылары, тыныс жолдары арқылы адамнан адамға жұғып, қазір барлық мемлекетке дерлік тарап отыр. Осы COVID-19-дан қорғану шараларын сіздер күнде естіп жүрсіздер. Мінекі ең бірінші оқушылар жеке бастың гигиенасын сақтауымыз керек. Көпшілік орталарға, қоғамдық орындарға барған кезде міндетті түрде бетпердеміз болу керек. Қолда қолғаптарымыз және алған жеміс жидектерді тек қана жеміс жидектерді ғана емес, қорапта тұратын азық түлікті барлығын үйге әкелгесін міндетті түрде жууымыз керек. Адамдармен қол алысып, амандасуға, жақын ара қашықтықта болуға болмайды.
өз денсаулығыңызды сақтау үшін ара қашықтықты сақтап, тазалықты барынша мұқият сақтауларыңыз қажет. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз жұқпалы аурулар, қоздырушылар, амеба дизентериясы, фитофтороз, тырысқақ, немесе холера, күл, дифтерия, лишманиоз, герпес деген жаңа ұғымдармен таныстық. Және олардың әрқайсына сипаттама бердік. Оқушылар, сонымен бүгінгі сабағымызда біз қарапайымдар, саңырауқұлақтар, бактериялар мен вирустар арқылы таралатын жұқпалы ауруларды сипаттадық. Және жұқпалы аурулардың алдын алу шараларын қарастырдық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!